Жаңалықтарымыздың соңында тағы бір ақпар. Шанхайда вертикалдық марафон өтті. Онда әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған 1200-дей адам биіктігі 260 метрлік ғимаратқа жүгіріп шықты. Қатысушылар арасында әуесқойлармен бірге кәсіби марафоншылар да болды. 54 қабатты халықаралық қаржы орталығының үстіңгі қабатына баспалдықпен жүгіруден австралиялық Марк Борн жеңіске жетті. Мұндай жарыстар дүниежүзіндегі бірқатар зәулім ғимараттарда өткізіліп тұрады. Олардың ішінде бірінші орында Нью-Йорктегі Empire State Building тұр. Сол мұнарада өткен ғасырдың 70-ші жылдарында дәл осындай марафон алғаш рет ұйымдастырылған.